Әруақ. Дәрігерлер Әсияны жылдам жансақтау бөліміне алып кетті. Біз есік алдында күтіп қалдық. 10-15 минуттан кейін дәрігер шығып, әйеліңіз қайтыс болды, деді. Айтуларынша, көп қан жоғалтқан. Дәрігер, 1 сағат бұрын жеткізгеніңізде мүмкін аман алып қалар ма едік, деді. Ауылда көліксіз болмайды. Аудан орталығына жиі баруға тура келеді. Сондықтан көктем шыға көлігімді қайта қалпына келтіріп жүргіздім. Ал автобус ауданға күніне 1-ақ рет қатынайтын. Бір күні тығыз шаруам шығып, түс ауа өз көлігіммен ауданға бардым. Ондағы шаруаларымды бітіргенше кеш болды. Жұмысым бітісімен ауылға қарай тарттым. Жалғызбын. Ойланып келе жатып, қыстыгүні аударылған жерімізге келіп қалғанымды байқамаппын да. Өз-өзінен бойым шымырлап кетті. Сол түні апатқа себепші болған жол үстінде тұрған елес қыз есіме түсіп кетті. Қанша сабырлық сақтасам да, бойымда үрей пайда болды. Ананы-мынаны ой елегінен өткізгенше апатқа түскен жерден өте шықтым. Бойдағы қорқыныш сейілгендей болды. Десе де, арт жаққа қарауға қорқып келемін. Сол жерден ұзаңқырап кеткен соң, айнадан артқа қарадым. Өз көзіме өзім сене алмаймын. Машинаның артында екі қолын созып, Әсия жүгіріп келеді. Маған тоқта деп ишара жасайтындай. Машинаның газын барынша басып, ауылға қалай жеткенімді білмей де қалдым. Ертеңінде 7 шелпек пісіріп, Құран бағыштадым. Әсияның бейітінің басына барып, Құран оқыдым. Неге екенін бейіт басынан кеткім келмейді. Әсияның бейіт басындағы тасқа салынған суретіне ұзақ қарап отырдым. Бір кезде тастағы суретке жан бітіп, қабақ шытқандай болды. Қайта анықтап қарадым. Я, сурет қабақ шытып тұрып. Шошып кеттім. Тез орнымнан тұрып, мазараттан шығуға асықтым. Үйге келгенде, маған солай көрінген шығар, деп өз-өзімді жұбаттым. Сол күні түсіме Әсия кірді. Қабағы қатулы. Кеше неге мені жол бойында тастап кеттің? Мен, кешір, байқамай қалдым, деймін. Осылай сен мені үнемі тыңдамайсың, деп Әсия мені буындыра бастады. Қиналып жатып ояндым. Оянсам, қара терге түсіп жатыр екем. Таңертең шай ішпестен мешітке бардым. Имамға болған жайды айттым. Ол кісі апат болған жерге мал сойып, құрбандық шалу керек екенін айтты. Сол күні бейіт басына барып, Әсиядан кешірім сұрадым. Ертеңінде имам мен 7-8 ауыл ақсақалын алып, 2 көлікпен апат болған жерге барып, құрбандыққа мал сойып, Құран оқыттым. Сосын үйге келіп ас бердім. Сол күні түнде Әсия тағы түсіме кірді. Бұл жолы көңілді көрінеді. Анадайда жерден маған қол бұлғап, қоштасып, ұзап кетіп бара жатты. Имамның айтуынша, Әсия апат орнында қайтыс болған. Біз ауруханаға оның жансыз денесін ғана апарғанбыз. Сол жерде жаны тәнінен бөлініп шығып қалып қойған. Содан бері Әсияның рухы тұрақтаппай жүрген көрінеді. Менің ойымша, Әсия мені кешіре алмай жүрген-ау. Өйткені оның өліміне мен себепші болдым ғой. Сол күні ол бірдеңе сезіп, қонаққа барлығысы келмеген еді. Қонақтан шыққан соң да, түнде қайтпай, аудан орталығында қалайық, дегенде де мен тыңдамай қойдым. Сол қырсық мінезім оның рухы кешіре алмай жүрген сияқты. Құрбандыққа мал сойып, арнайы ас беріп, кешірім сұрағаным қабыл болған шығар. Алланың құдіретімен ниетім қабыл болып, Әсия мені кешірді-ау деп ойлаймын. Өйткені содан кейін Әсияның рухы жол бойында да, түсімде де мазалаған емес. Сонда да әруақтың да ренжитін болғаны ғой.